Break bread with me. Break bread with me. Break, break, can you break bread with me? Break bread with me. Они работают на это заведение. Мы их гости. Сегодня у нас особый день. Кстати, мы обратно пришли. Не сдохли, да? Не сдохли. Весь день. Да, вчера тоже. У меня все есть. Там как... Это сегодня было утром. Как он вообще злился на нас. Все есть. Салам алейкум. Нас не Им не злиться невозможно. Полчаса просто стоит. Короче, Начинается снова. Короче, не болды жолда. 4-5 рет ұйықтап қалайын дедік. Мама көріп отыр ғой. Ұйықтамадық. 4-5 рет ұйықтамадық. Все нормально было. Все четко. Я решил там. ему нужна машина. Они ему, он ему Сол кеш тамақ жеуге келдік қазір. в районе 7 тысяч долларов. Мынау баланың туған күні. Здесь я в Грузии. Қадыр байке. Я поискал. Whoa, kill it. Why you not here with me? Can you break bread with me? Why you switch phones? Так. Тұр қалай? Нормально. Бәріңе сәлем қайтадан. Мына жерде бір шаң болып тұр мына жерде камера. Ничего. Мгм. Так. Бүгін күндерден жұма. Бір екі қате шешімдердің кесірінен біраз жұмыстар арқада қалып қалды. Бірақ ештен кеш жақсы. Мыналарды жаздық. Керек заттар қазір бизнестің заттары. Осыларды алу керек. Закупқа шығып барып бәрін дұрыстау керек. Өздерің көргендей алдыңғы видеода, алдыңғы күндері біздің мажера дей ма, біздің приключение среда басталды. Среда күнгі план нормально еді. Барып машинаны алып келу, жаңа видео түсіру, көрсету. Ана жақта қырылысқанымыз нормально. Потом одан кейін күн видеода айтқандай четверг тағы машиналар шығып қалды. Бірақ ол кезде көп қиын заттар болып кетті, что мен даже видео түсіре алмай қалдым, видео түсіруге уақыт болмай қалды. И ол жерде қысқаша айтып кететін болсам, көп уақыт кетіп қалады. Сол себепті біз четверг бардық, қысқашасын машина шықпады ол жерден. Жолда бір қазақтар кездесіп қалдық. Олар айтты бізге, типа, машина бар, бізде апарып тастау керек деп. Жақсы деді да, олар как раз қайту керек еді бізге Тбилисиға. Ну, тегін қайтқан болдық та, олардың машинасын алып әкеліп тастадық. Бүгін жұма. Көзім ісіп кетті. Соңғы 2 күнде пипец ұйықтай алмадым. Осы жаңа ғана адам сияқты ұйықтап алдым. Намазды оқыдық, жұма намазын. Енді шығып бара жатырмық. Жақсы не бизнес туралы жаңа, жақсы жаңалықтар бар. Жаңа кафелер бізге жазып отыр, коллаборейшн жасайық деп. Шүкір. Оларды көре жатармыз. И ертең тағы бір қызық жағдай. Ертең Батумиға кетіп бара жатырмыз. Осы жерде қазақ жігіттермен бірге бір мини трип жасаймыз. Барып бір демалып қайтайық енді. Бизнес, бизнес, бизнес дей бермей. Барып өзіміз бір нормальный бала кетіп бара жатырмық. 15 шақты қазақ қырғыз араласып болып. Иншалла сол жаққа барып бір жақсылап демалып, сол жердегі кампты да кішкене біздің трипті көрсетіп көрейін, көресіңдер ғой. Сол, короче, қысқашасы. Давайте. Ал кеттік, закуп жасап, барлығын тік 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 деп орындарына қойып тастайық. Ничего, 2 күнде қате жасауымыз мүмкін, бірақ алдымыздағы 4 күнде дұрыс жасасақ, 2 күнді компенсейшн жасап тастаймыз. Все, давайте. Маған Грузияда ең ұнайтын жерлердің бірі осы ше. Мынау метроның несі, жолы. Осы жерден былай фильмдардағыдай метро өтеді үстінен. Может, қазір өтетін шығар. Как раз пробкада тұрмыз. Адамдар полиция көрсе жабыстырады ше қазір штрафты ма. Not lucky day. Lucky деген позиция жоқ. Ничего. Біздің бірінші локация анау упаковка, упаковка жасайтын жер. Заттарға. Таныс, таныс, таныс. Бизнестің жеріне келдік. Келдік емес, келдім енді өзім. Жаңа бір жұмыс шығып қалды. Нені жасау керек, нотариусқа барып бір екі документке қол қою керек еді. Как раз ана 2 күн тупить етіп қалдым дедім ғой, сол кезде ашуланып жатқанмын. По идее, бүгін праздник қой. Қазір көремін, если нотариус ашық болса, ну, нормально, біз халя kurtarıyoruz bir күні. Түркше кетіп қалды. Айыпқа айып ай бұйырмаңыздар. Сол қазір жасап, егер болса, болды, болмаса, ничего. Еще базарға қазір жабылып қалады сағат 5-ке таман. Если жабылмаса, жақсы болар еді. Сол сразу нефтемский жаңалық жабық. Ладно, ожидаемо, ничего. Сол, кеттік базарға енді. Грузинский базар. Жұмыртқалар қымбаттап кетті ше. Оп. Алу керек заттар қазір. Еш қанша жаққа кетіп бара жатыр. Заттар, основном көп заттар машинаның арқасында, багажникта. И мен бір зат айтайын дегенмін. Былай тұрды и былай айналды. По идее, былай болу керек қой, да? Ну-ка, былай тұрды, сюда. Не айтайын дедім? Вообще ойламаппын, что типа Грузияда Грузияның базарын, типа базарын, подпольный базарын тауып алып, сол жерде жұмыс істеймін деп. Жұмыс істеймін дегенде, вообще ойда болмаған ғой, что мен базарды типа изучать етіп, ценалармен торговаться етемін деп. Қызық, иә? Осыны айтып өтейін дедім. Кеттік енді, ұн, шекер, карамель алатын оптовиктерге барамыз. Сол мына жақтан қазір шығып алсақ, жақсы болар еді. Всегда проблема осы жерден шығу. Мына жерден машина келеді, еще мына двухсторонний, мына жолға қалай сиямыз қазір? Сол, hello, келдік. Бар заттар алып, карамель только жоқ екен. Пупик, иттер көп айтпақшы. Кет, бар, давай. Can you break bread with me? Break bread with me. Break, break, can you break bread with me? Break